Кеш шарық арнай эфирінде қорытынды жаңалықтар сіздермен бірге Дана Сәлімқызы. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Ауылдағы ағайынды қандай мәселелер алаңдатады? Облыс әкімі Құмар Ақсақалов Есіл ауданына арнайы барып, қоғамдық қабылдау өткізді. Халықтың тұрмысын жақсарту үшін қандай жұмыс атқарылып жатыр? Уәлиханов ауданының әкімі Медет Оспанов бір жылда тындырған ісін баяндады. Бескөлде болған өрт 2 жасар сәбидің өмірін жалмады. Бүгін Қызылжар ауданында таңата қайғылы жағдай орын алды. Пешпен жылтылатын пәтерлер, тозығы жеткен жолмен жөндеуді қажет ететін мәдениет үйі. Осы және өзге де өзекті жайттар облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың Есіл ауданында өткізген қоғамдық қабылдауында көтерілді. Тұрғындарды мазалаған мәселелер қашан және қалай шешімін табады? Әріптесім Байболат Бектемірұлы баяндасын. Пәтерде тұрады, бірақ баспанасын пеш шағып жылытады. Мұндай мәселені қалалықтар білмейді, ал аудандағы ғайын жиі тап болады. Мәселен, Явленко селосының тұрғыны Наталья Боянова әр күн сайын екінші қабатқа отын көмір кіргізіп, от жағады. Әрі күлін шығарып, соңынан бірнеше мәрте еден жуады. Зейнеткер ұлым бар дейді. Жұмыстың ауырын сол атқарады екен. Ал егде тартқан көршілердің басым бөлігі ұзақ жылдардан бері істі өздері тындыруға мәжбүр. Кеңес одағы ыдыраған кезде бізге орталықтан жылу беру тоқтатылды. Сөйтіп суық пәтерлерде қалдық. Кейін мынадай пештерді салдық. Қазір селолықтар электр қазандық орнаталады. Бірақ одан берілген жылу үшін әр ай сайын кем дегенде 20 мың теңге төлеу қажет. Кездесуде қос қабатты үй тұрғындарының айта-айта жауыр болған мәселесін Любовь Никитина да көтерді. Ол көп жылдар бойы пәтерін отын көмірмен жылтыпты. Ал жақында азаматшаның баспанасы орналасқан ғимарат орталықтандырылған жылу желісіне қосылған екен. Жерлесіміз көрсетілген қызмет үшін айына бар жоғы 5000 теңгеден аса ақша төлейді. Нәзік жанды мұндай жағдай Явленкадағы өзге адамдарға да жасалса деген ниетте. Уже все в основном пенсионеры там. Қос қабатты үйлерде көбінесе зейнеткерлер тұрады. Олар жоғарға отын көмірді сөмкемен тасиды. Қарт адамдар үшін қиын, әрі пәтерлердегі пештерден түтін жөнді шықпайды. Салдарынан үйдің үшін көк түтін басады. Бүгінде Есіл ауданында тұрғындар өз күштерімен пеш шағып жылытатын 16 қос қабатты үй бар екен. Олардың 8-і Явленкада орналасқан. Алдағы уақытта нысандардың басым көпшілігі орталықтандырылған жылу желісіне қосылады. Мұны өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов мәлімдеді. Ставится как блоком к существующей угольной котельной. Көмір жағылатын бұрынғы қазандыққа саман жағылатын жаңа қазандықты қосамыз. Осылайша ғимараттарға жылу берілетін болады. Біз нысандарға дейін жылу желілерін тарту үшін аудандарға қаржы бөлдік. Бұл іс қос тарапқа да тиімді болмақ. Неге десеңіздер, қолға алынған жоба жүзеге асса, біріншіден үйлерге жылу жетеді. Екіншіден адамдар отын көмірге шығындалмайды. Сабан жағылатын қазандықты өзге жақтан алмаймыз. Петропавл ауыр машина жасау зауытында әзірлейміз. Сондықтан жергілікті бюджеттен аса көп қаржы жұмсалмайды. Аудан тұрғындарын су мәселесі де толғандырады. Өзекті проблеманы Амангелді ауылының халқы өздері шешпек болыпты. Бұл ақшаға сорғы станциясын Амангелді селосына дейін су құбырын тарттық. Аралық шамамен 800 метрді құрайды. Тағы биыл ауыл ішінде тарату желісінде орнаттық, бірақ бізге әлі тіршілік көзі берілмеді. Амангелді ауылының тұрғындарына Приснов топтық су құбырын қалыпқа келтіру аясында Есіл су мекемесі көмек көрсетіпті. Шаруаның аяқталуына сәл қалғанда жобаға түзету енгізіле бастайды. Осылайша жұмыс тоқтатылады. Мәселенің мән-жайын толығырақ түсіндірейік. Мердігер істі сапалы жүргізу үшін ақша жетпейді деп шағымданыпты. Тексеріс кезінде оның пікірінің дұрыстығы дәлелденген. Енді келесі жылы шаруа өз жалғасын таппақ. Қоғамдық қабылдауға іргедегі Корнеевка селосының тұрғыны да келді. Селодағы мәдениет үйінің қасбетін қалыпқа келтіру қажет. Терезе блоктарында ауыстырған жөн. Бүгінде қаптама плитка мен кірпіштері түсіп жатыр. Ішінде де жөндеу жүргізу керек. Менің білуімше, көрермендер залының төбесі құлайын деп тұр. Селодағы мәдениет үйін қалыпқа келтіру қажет. Өйткені ауылда бос уақыт өткізетін басқа орын жоқ. Мұнда балалар келіп, үйірмелерге қатса да үлкендер жағы кітапханадан ақын жазушылардың туындыларын алады. Әрі осы жерде түрлі іс-шаралар өтеді. Бүгінде нысанды жөндеу бойынша жобалық сметалық құжат дайын. Іске 200 миллион теңгедей қаржы керек. 200 миллион, мы сразу делаем. Мы не можем выделить.
Біз 200 миллион тенгені бірден бөлі алмаймыз. Ақшаны кезең-кезеңмен беруге болады. Үлкен селодағы мәдениет үйінің маңыздылығын ескере отырып, жылына 50-60 миллион тенге бағыттауға болады. Сіздің бұйымтайыңыз аяқ астық алмайды. Явлинга селосының кішкентай тұрғындарына да бос уақыт өткізетін лайықты жер қажет. Қазір мұндағы 50 бала футбол секциясына барады. Жерлестеріміз талапқа сай келмейтін спорт залдарда жаттығып жүр екен. Көп кешікпей теңбіл доп қуалаған ұл-қыздар мен оларды жаттықтыратын мамандардың арманы орындалады. Келесі жылы аудан орталығында дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы басталады. Қазір байқап көреміз, сіздің тапсырмаңыз бойынша сол стадионның ішінде привязкасы бәрі сөйлерді. Сосын біз ана орталық категорияға тартуға жылу жіберуге қарап отырмыз. Қазір тұрғанымыз бәріміз бар, оны алып келеміз су жіберуге ішінде. Осы орайда облыс әкімі мұндай жұмыстар өзге аудандарда да жалғасатындығын тілге тиек етті. Есілдіктерді жол мәселесі де алаңдатады. Бүгінде Қарағаш ауылының кіреберісі әбден тозған. Жолды былтыр салмады деген 30 миллион ақша бөлінді деп естіріп, сол жол мәселесіне сұрағыма кетті. Шешілмей. Бүгінде Қарағаш ауылында 50-ге тарта үй бар екен. Яғни халқы көп елді мекендердің қатарында емес. Ал жергілікті билік қазір болашағы зор. Халық саны көп селоларды дамытуға басымдық беріп жатыр. Сондықтан келесі жылы Ержан Гайсиннің сұрауы орындалмайды. Ал 2021-де жөндеу жасалуы мүмкін. Сергей Корневті де осы мәселе алаңдатады. Почти 20 километр асфальтного покрытия не требует ремонта. Явлинка селосындағы 20 шақырым жол жөндеуді қажет етеді. Бүгінде көшелердегі беткі қабаттың басым бөлігі тозған, ой шұқырлар көп, кемдегенде орташа деңгейдегі жөндеу жүргізу қажет. Аймақ басшысы Құмар Ақсақалов жөндеу жұмыстары келесі жылы басталатындығын жеткізді. 2020-да Явлинкада 2, ал Корнеевкада 1 шақырым жол қалыпқа келтіріледі. Іс аудандық және облыстық қазынадан бөлінген қаржыға жүргізілмек. Байболат Бектемірұлы, Айгерім Мұқашева, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Орталық коммуникациялар қызметінің алаңында бүгін Уәлиханов ауданының әкімі сөз сөйледі. Медет Оспанов журналистер қауымына қаңтардан бері тындырған жұмысын баяндады. Атқа мінер айта-айта ажауыр болған көпшілікті толғандыратын жолмен интернет түйткілдерін көп ұзамай шешуге тырысатынын айтты. Одан қалды көктемгі тасқынға әзірлік барысында тілге тиек етті. Саят Ермек жалғастырады. Медет Оспанов жыл бойы тындырған шаруасын журналистер алдына жайып салған 9-ші әкім. Атқамінер таза қазақ тілінде баяндама жасады. Ол жетекшілік ететін Уәлиханов ауданы ең шалғай жатқан аумақтардың бірі. Десе де аяқ алысы жаман емес. Мәселен, аудандағы өнеркәсіп Медет Оспановтың сөзінше келер жылы жанданады. 2020-да тұз өндірісін бастау жоспарда бар. Жақсы тұз Петропавл жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тұзын өндіруге 3 келісім шарт алып отыр. Ауданымызда ең үлкен тұз көлдері бар. Ол жақсы тұз, жаман тұз, теке деген. Осы көлдерге келісім шарт бар. Алдағы уақытта инвестормен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл шаруашылықтар жұмысы жүріп кететін болса, кішкене көл аудан орталығында тұзды қайта өндеу бойынша зауытта жоспарланып отырған. Бізді қызықтырған мәселе жол. Медет Оспанов қызметтік Land Cruiser көлігімен қатынайды екен. Бұл машина жол талғамайды, ал кей ауылдардағы ағайын тауқымет кешіп жүр. Бір мысал, жуырда ғана Уәлиханов ауданында Алтын Орда дәуірінен қалған қызыл оба мекені табылды емес пе? Одағы қазба жұмыстары жайлы материал жасаймыз деп арнаның түсірілім тобы алыс жолға шыққан еді. 7-7-ті ал қайтарда жолдың нашарлығынан көліктің дөңгелегі жарылды, ал ұялы байланыс пен интернеттің жоқтығынан хабарласып көмек сұрау мүмкін болмады. Айдалада қалған біздің журналистерге өзгі арнадағы әріптестеріміз қолғабыс еткен еді сонда. Шалғайдағы ауылдарға апарар жол қашан жөнге келеді? Кішкене көлден Мұртық ауылына шыққан 60 шақырымға облыстық жолға қатысты, оған сметалық құжаттар бар. Алдын ала мәлімет бойынша оған да қаражат бөлу үстінде қазір республикалық бюджетте қарастырылып. Ал Көктерек, Тоспа, Жас Қайрат ауылдарына 30 шақырым жер, ең бүлінген жерлерді бүгінгі күні 466 миллион теңгеге жобалық құжаттық сметалар біз тапсырдық. Экспертиза барлығы бар. Ол да мінекі осы қаңтар айында нақты шешілетін болады. Себебі республикалық бюджет есебіне кіретін болса. Ал ұялы байланыс пен интернет ше? Елді мекендерді заман игілігімен қамтуды президенттің өзі тапсырма беді. Пәрмен орындалып жатыр ма? 25 ауылдың бүгінгі күні 15 ауылында ұялы байланыс мүлдем жоқ деп айтуға болады. Оның негізгі себебі бүгінгі ұялы байланыс операторлары жеке меншік,
алдындағыдай олар өздері вышкалар әкеліп қойып, жұмыс істеуді бас тартып отыр. Экономикалық шығынға байланысты. Қайрат ауылына бізде Қазтелерадио вышкасын қойған болатын. Сол вышкаға сол Билайн компаниясы келіп, картел өз абыройын қоятын болса, біз Қайрат, Жас Қайрат, Қулыкөл ауылдарына 3G интернет желісімен ұялы байланыс тартуға мүмкіншілік бар. Қаратал мен Қулыкөл естеріңізде болса, Уәлиханов ауданындағы бұл екі ауылды биылғы көктемде тасқын су баса жаздады. Облыс әкімінің өзі мұнда 3 күн боп штабты басқарды, тұрғындар жаппай эвакуацияланды. Бөгеттерді қойып апаттың алдын алмағанда Сілеті қоймасынан жіберілген қызыл су қос селоны да шайып кетер еді. Алдағы көктемде жағдайдың қайталану қаупі бар ма? Көктемгі су тасқынына жергілікті биліктің дайындығын сұрадық әкімнен. Ағынды ауылға қысым жасамау үшін біз сол платиналардың екінші бағытын аштық. Ауылдың айналып өтетіндей қылып. Ол жұмыстар мінеке күзгі қазан айында жүргізілді, қауіп жоқ деп ойлаймыз. Сонымен қоса көктемгі жұмыстар кезінде біз ауылдың айналасында 1 метрден жоғары платинелер бөгетте жасап қойған болатынбыз. Жалақы жайда сөз болды. Уәлиханов ауданында орташа айлық жоғары емес, небәрі 103750 теңге. Медет Оспановтың сөзінше, ауыл шаруашылығы саласындағы төмен еңбекақы бүкіл ауданды артқа тартып отыр. Бірақ мәселе шешілуде, жыл басынан бері 200 шақты кәсіпорында еңбек ететін 400-ден астам жұмысшының айлығы өскен. Оңтайлы сәтті пайдаланып, атқамінердің айлық еңбекақысын сұрап көрдік. Мен өзім жалақыма тоқталатын болса, бүгінгі күні мен еңбек өтіліме сәйкес жалақым 300 мың теңге, таза салықты түсімсіз қолға аламын 300 мың теңге. Проблемалардың бар екенін әкім Медет Оспанов жасырмады. Айтуынша келер жылы аудан бюджетті бір шамы өсіп 5,5 миллиард теңгені құрамақ. Сондықтан түйткілдердің көбі шешіледі деді ол. Оң динамикада жоқ емес, соңғы 11 айда аудан тұрғындарына 400 мың шаршы метрдей баспана тапсырылған. 27 елді мекеннің барлығында таза ауыз су бар, ал мыңнан астам ауылдағы ағайын биыл екі қолға бір күрек тапқан. Оңтүстіктен қоныс аударған 44 отбасының бәрі үймен қамтылып, тиісті қолдау алған. Одан қалды жергілікті медициналық мекемелерге 73 миллион теңгенің су жаңа қондырғылары сатып алынып, 4 мектеп күрделі жөндеу көрген. Саят Әрмек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгін Бескөл ауылында қайғылы жағдай орын алды. Сағат таңғы 11-лер шамасында екі пәтерлі үйден өрт шыққан салдарынан ыстан уланып қалған екі жасар бала ауруханада көз жұмды. Бұл өңір бойынша соңғы аптаның ішінде қайғылы жағдаймен аяқталған екінші өрт оқиғасы. Бүгін таңғы сағат 10:43-те өрт сөндірушілерге шұғыл хабар келіп түседі. Бескөл ауылындағы Лесная көшесі 9 мекенжайында орналасқан екі пәтерлі үйден өрт шықты. Құтқарушылар дер кезінде оқиға орнына жетеді. Алайда үйдің дәлізі түгел отқа оранып үлгерген екен. Ал үйдің ішінде 3 адам болған, яғни 78 жастағы қарт әйел мен екі немересі. Были направлены силы и средства. Оқиға орнына жеке құрамның 6 қызметкері мен 2 өрт сөндіру техникасы жұмылдырылды. Сондай-ақ қаладан қосымша 4 техника жіберілді. Құтқарушылар келген сәтте Кейуана 2011 жылы туылған немересін сыртқа шығарып үлгерген екен, бірақ үйдің ішінде тағы 2 жасар сәби қалып қойыпты. Өрт сөндірушілер хабарды ести сала оны құтқарып, дәрігерлердің қолына тапсырады. Егде жастағы адамның денесін 10% күйік шалған. Өкінішке қарай, сәби ауруханада көз жұмды. Екі жасар бала ыстан уланып қалыпты. Баспана пешпен жылытылады. Болжам бойынша егде жастағы ел ыстық күл салынған шелекті далаға шығара алмай дәлізге қоя тұрған. Өрттің себебі осыдан ба деп ойлап отырмыз. Ол кезде балалардың анасы 3-ші баласын мектептен әкетуге кеткен екен. Баспананың сыртқы дәлізі түгел жанып кеткен. От үйдің ішіне жетпепті. Қазіргі күні өрттен зардап шеккен отбасыға жергілікті орган өкілдері қолдан келгенше көмек көрсетіп жатыр. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықпаев, муниципалдық телеарна. Шаһарда тағы да өрт оқиғасы тіркелді. 1998-ші төтенше жағдай Береке ықшам ауданындағы Калинин көшесі бойындағы 4 пәтерлі ағаш үйде орын алды. Құтқарушыларға хабар түскі 2-лер шамасында түсіпті. 4 минуттан соң отты ауыздықтауға 5 бірлік техника мен 25 адамнан тұратын жеке құрам келіп жеткен. Қызыл жалын 110 шаршы метр аумаққа тарап үлгеріпті. Тілсіз жауды мамандар 1 сағатқа жуық уақытта толық сөндірген. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Алдын ала болжам бойынша төтенше жағдай отқа немқұрайлы қарағандықтан туындаған.
Хабарымызды жалғастырамыз. Жаңа жылдық кеште өңір полицейлері күшейтілген режимге жұмыс істейтін болады. Өйткені қылмыстар мен тәртіп бұзушылықтардың басым бөлігі мереке күндері жасалады екен. Жедел басқару орталығының мамандары мен кезекші топтар 2020-ны қоғамдық тәртіпті бақылай жүріп қарсалады. Осы орайда тәртіп сақшыларына қала бойынша орнатылған бақылау камералары септеспек. Там мужчина помощь просит. Ну, знаете, какая помощь? Жедел басқару орталығы Петропавлдағы полиция бөлімшілерінің жүрегі деуге болады. Өйткені мұндағы мамандар тәулік бойы бұқарадан қоңыраулар қабылдап, оқиға орындарына жақын маңда жүрген кезекші топтарды жібереді. Ал шаһар бойынша орнатылған 410 камера орталықтың көздері. Жолдардағы қоғамдық орындардағы ахуалды инспекторлар кірпік қақпай бақылайды. Құрылғылардың көмегімен Петропавлда жыл басталғалы 13 мыңдай тәртіп бұзушылық анықталған, ол Алматыдағы 700 қылмыс әшкереленіпті. Десе де ақпардың басы бөлігі телефон арқылы түседі дейді полицейлер. Орта есеппен 102 каналына тәулігіне жұртшылықтан 30-дан 400-ге дейін хабарлама түсет. Бүгінге дейін шалынған 56 мың қоңыраудың 3 мыңнан астамында қылмыстық әрекеттер жайлы, ал шамамен 23 мыңында әкімшілік құқық бұзушылықтар жайлы баяндалды. Сараптама жүргізген едік. Нәтижесінде хабарламалардың басым бөлігі түнгі уақытта, тағы демалыс және мерекелік күндері түсетінін анықтадық. Сондықтан жақындап келе жатқан мереке күндері тәртіп сақшылары күшейтілген режимде жұмыс жасамақ. Жаңа жылдық түнді манағы жедел басқару орталығындағы кезекшілікке ең тәжірибелі деген мамандар түседі. Олар 2020-ны отбасы мен емес, экран алдында қарсы алады. Саят Ермек облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Энергетиктерден айласын асырып келген азаматтар анықталды. Бұл өңірде жарықты заңсыз пайдаланудың 160, былтыр 200-дей фактісі тіркеліпті. Бірі Қызылжар ауданына қарасты Пеньково селосында орын алған. Ауыл тұрғыны баспанасы мен шаруашылық нысандарын қуат көзімен қамтып, бірақ ай сайын азынаулақ ақша төлеп отырған. Бұны мамандар жоспарлы тексеріс барысында аңғарыпты. Мән-жайды Эльмира Садуақасова біліп қайтты. Энергияны заңсыз пайдаланудың бұл фактісі 2018 жылдың 42-гінде тіркелді. Пеньково селосының тұрғыны энергетиктердің рұқсатынсыз жарық кабелін екіге бөліпті. Сөйтіп баспанасы мен шаруашылық нысандарын электр көзімен қамтыған. Бірақ шығындалған қуат есептегіш құрылғысында тіркелмеген ағаттықты мамандар байқап қоймасын деп, ол тағы бір қулыққа барыпты. Сымдарға арнайы автомат орнатып, көмегімен жарықты бірде сөндіріп, бірде қосып отырған. Осылайша ай сайын күдік тудырмайтын соманы төлеп отырыпты. В результате плановой проверки компания өкілдері әрдайым тексері жүргізіп тұрады. Осындай жоспарлы шаралардың бірінде мамандар Пеньково селосының тұрғыны электр желісіне заңсыз қосылғанын анықтаған акты толтырып, азаматты бірден сотқа бердік. Әрі баспанасын қуат көзінен айырдық. Ол ай сайын белгілі бір көлемде жарық үшін ақша төлеп отырғандықтан бұл алаяқтықты қай уақытта бастағанын білмейміз. Сондықтан мамандар электр энергиясын пайдалану ережесіне сүйеніп, азаматқа бір жылдық жарықтың есебін шығарыпты. Осылайша заңның ала жібін аттаған жан 650 мың теңгені төлеуге міндеттелген. Алайда жарықты ұрлағанын азамат мойындамапты. Керісінше компанияны сотқа беріп, өзінің сүттен ақ судан таза екендігін дәлелдемек болған. Қалалық нөмір 2-ші сотта Пеньково селосының тұрғынын кінәсіз деп тапқан. Мы подали апелляционную жалобу по решению. Біз облыстық сотқа жүгініп апелляцияға бердік. Фемида өкілдері нөмір 2-ші қалалық соттың шешімі қате деген ұйғарым жасады. Сөйтіп азамат жарық үшін 650 мың теңге төліп, қайта электр көзіне қосылды. Осылайша 2018-дің 19-шы қыркүйегінде бастау алған істің нүктесі тек 2019-дің 29-шы сәуірінде қойылды. Бұл былтыр орын алған жалғыз факті емес. Тағы 200-дей адам айласын асырыпты. Барлығының қулығы әшкереленді. Бірақ оқиғалар өзгелерге сабақ болмаған көрінеді. Биылда алаяқтықтың 159 жайты анықталды. Эльмира Садуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгінде өңірімізде қоғамның мүддесін қорғайтын ұйымдардың саны 500-ден асады. Бірақ олардың 100-ге жуығына белсенді жұмыс жасайды. Халық пен билік өкілдерін байланыстырып, мәселелерді шешуге көмектесетін ұйымдардың маңызы мен оларды дамыту қажеттігін Қасым Жомарт Тоқаев өз жолдауында атап өткен болатын. Бұл туралы бүгін облыс орталығында өткен жиында талқыланды.
Елімізде үкіметтік емес ұйымдардың алар орны зор. Дәл осы бірлестіктер арқылы барша халықтың күрделі әлеуметтік проблемалары билікке дейін жетіп, бірден шешімін табады екен. Әрі мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өз жолдауында белсенді азаматтық қоғамды қалыптастыру үшін бірлестіктердің беделін арттыру қажеттігін атап өткен болатын. Сол себепті жиынға қатысушылар диалог алаңын құрып, өзекті мәселелерді талқылауда. Бүгінгі күні үкіметтік емес ұйымдардың көтеріп отқан әртүрлі мәселелер бар, яғни оның ішінде мынау әлеуметтік мәселелер, кем тар балаларға көмектесу мәселелері, сондай үкіметтік емес ұйымдардың басын қосып, бір диалог қалыптастыру, яғни бұл жерде де үкіметтік емес ұйымдардың дамыту бойынша тұжырымдамаға өзіміздің үлесімізді қосқымыз келеді. Жалпы өңірімізде 500-ден астам үкіметтік емес ұйым бар. Соның бірі The Last Hope. Белсенділер 7 жыл бойы мемлекеттік органдармен бірлесіп жұмыс істеп келеді. Соңғы жылдары тұрғындардың мұң мұқтажына өтініш тілегіне құлақ асып, оны шешуге көмектесуде. Біз қоғамдық кеңестердің отырысында түрлі мәселелерді қарастырамыз. Өзінің базынасын арқалап келген азаматқа барынша қол ұшын созуға тырысамыз. Жергілікті билікпен қажетті орган өкілдерін шақырамыз. Анық қанығына жеті проблеманы бірлесе шешеміз. Айта кетейік, Қазақстанның азаматтық альянсы еліміздегі барлық үкіметтік емес ұйымдардың басын қосуда. Бүгінде өңірдегі 500-ден астам ұйымның жүзі ғана белсенді жұмыс атқаратындардың санатында. Бердімұрат Баймұқан, Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Мемлекетіміз озық 30 елдің қатарына кіру үшін жастар дұрыс білім мен тәрбие алуы қажет. Осы орайда өскелең ұрпақтың бойына ұлттық дәстүрді сіңіріп, өз елінің патриоты етіп тәрбиелеу маңызды. Бұл жайында облыс орталығында өткен ақсақалдар кеңесінің форумында айтылды. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Жиында қозғалған тақырыптардың барлығы рухани құндылық пен тәрбие жайында өрбіді. Зал төрінде отырған аға буын өкілдері келгендерге ел бірлігінің осы негізгі күші туралы түсіндіріп жатыр. Қазыналы қарттарымыздың айтуынша, қазіргі аумалы төкпелі заманда ел бірлігін сақтау өте маңызды. Ол үшін өскелең ұрпаққа жақсы тәрбие мен білім беру қажет. Олар өз елінің патриоты болып өсулері керек. Сонда ғана жас ұрпақ ел үшін қызмет етіп, бәсекеге қабілетті бола алады. Прежде всего, қай мемлекет болсын, оның тірегі жастар. Олар патриот болып, оны көркейтуге үлес қосулары тиіс. Оның барлығы отанды сүюден басталады. Сондай-ақ өскелең ұрпақ өз елінің өткен тарихын біліп өсулері қажет. Ал Жангелді Тажиннің айтуынша, ұрпақтың тәрбиесі мен ұлттық сана-сезімін жетілдіруде қариялардың алатын орны зор. Ағамыз қазіргі қарттардың бойында да сондай ұлтжандылық қасиет болуы қажет дейді. Халқымыз ақсақал деген адамды өте сыйлаған адам. Ақсақал адам қасындағы адамдарға ақылын айтып, жұртты осындай ұйыстырып, ілгері апаруға дем беретін, күш беретін осындай үлкен күш болған қай заманда болсын. Ақсақалына қарап ауылын таныған. Қазіргі замандағы ақсақал осындай талапқа сай болу керек деп ойлаймын. Өйткені мемлекеттің болашағы бұл тек қана жастардың, қазіргі ат үстінде жүрген азаматтардың емес, ақсақалдардың да үлесі болу керек. Зейнет жасына шықтым, үйде отырмын деуге болмайды. Сондықтан осы жұмыстардың бәрін атсалысу біздің осы зейнет жасындағы ақсақалдарымыздың міндеті деп ойлаймын. Қазіргі күні қала бойынша 7000-нан аса белсенді жас бар. Олар университет пен колледж студенттері. Жастар түрлі қайырымдылық шараларды ұйымдастырады. Ардагерлер мен зейнеткерлерге көмек көрсетеді. Жалпы форумға 100-ден аса адам қатысты. Олардың қатарында қаланың құрметті азаматтары мен мәслихат депутаттары және этномәдени бірлестіктердің белсенділері болды. Жиынға келген жандар елбасының рухани жаңғыру мақалалық бағдарламасы аясында атқарылып жатқан жұмыстарды одан әрі белсенді жүзеге асыру керек екенін айтты. Бердімұрат Баймұқан, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Жаңа жылдық бал маскарад облыс орталығында балаларға арналып қайырымдылық акция өтті. Аз қамтылған және көпбалалы отбасылар үшін ұйымдастырылған іс-шараға 80-ге жуық ұл қыз қатысты. Мерекелік шарада балақайларға аяз атадан сыйлықтар үлестірілді. Балалардың қуанышында шек жоқ. Өйткені олар үшін бүгін маңызды күн. Ұл қыздар осыдан бір ай бұрын аяз атаға хат жазған екен. Қазір балақайлар жылына бір-ақ рет келетін, қоржыны тәттіге толы, тілек орындайтын ақсақалды тағатсыздана күтуде. Ал міне мерекелік кештің бас қонағы Аяз ата да кіріп келді.
Балғындар онымен асыр салып биледі, қолынан ұстап шыршан айналды. Енді келесі кезек сыйлықтарда. Ұл-қыздар жазып жіберген хаттың барлығы Аяз атаға жетіпті. Балалардың тапсырған дүниелері сан түрлі екен. Біреуі батыр боламын деп қылыш, басқасы көлік, үшіншісі тақтадағы футбол ойынын тапсырған екен. Мінекей, көп күтпей бүгін балақайлардың армандары орындалды. Я хочу миллион. Осындай қызыл түсті машинамның болғанын көптен армандадым. Мен оны алу үшін Аяз атаға хат жолдадым. Жазуды білмеймін, бірақ қалаған затымның суретін салып жібердім. Мен хатта бесіктегі қуыршақты алғым келеді деп жаздым. Аяз ата берген сыйлық өзіме қатты ұнады. Кейін балақайлар ән айтып би биледі, ойын ойнады. Оларға арнап дастарханда жайылып қойған екен. Оның үстінде тәтті дәмдінің барлығы бар. Шарапаты мол шара биыл 15-ші рет өткізіліп жатыр дейді ұйымдастырушылар. Сегодня наш очередной мир. Мұндай қайырымдылық шаралары жиі ұйымдастырылып тұрады. Біздің қоғамдық бірлестікте 90-ға жуық көп балалы отбасы тіркеуде тұр. Олардың барлығына қолымыздан келгенше көмек беріп тұрамыз. Оқуға барарда балаларына мектеп заттарын алып, осындай әртүрлі мерекелік іс-шараларға шақырып ойнатамыз. Дүкен иелерде барынша демеу көрсетіп тұрады. Жалпы бүгінгі шараға 3 пен 11 жас аралығындағы 80-ге жуық бала келді. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықпаев, муниципалдық телеарна. Бүгінге айтарымыз осы, жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.